Бүгін Алматы халықаралық әуежайында ерекше күн. Өйткені қажылық сапарына аттанған бауырларымыз елге оралуда. Міне соларды баршаларымыз міне күтіп алғалы тұрмыз. Балам Ақбек Нұржан Мұратханұлын тосып алып отырмын, өте қобалжудамын. Екі бауыры, екі сіңлімді жеңгем кетті, мінекі соны күтіп тұрмын. Алла қабыл етсе екен деймін тілектерін, ниеттерін. Джидда Алматы бағытындағы ұшақ таңғы 8:30-да қаламыздың әуежайына қонды. Кеудесін отанға деген сағыныш кернеген қажыларымыздың қуанышында шек жоқ. Өйткені отан сенің үйің, отбасың, туғандарың, достарың. Қаншама ұлттың өкілдері болып жатыр. Әр ұлттың адамдарын көріп, бір-біріне деген жаңағы мейірімін, нағыз мұсылмандардың сауапқа деп және жүгіріп келіп, су беріп, үстіме су шашып кетіп, пысықтағанды. Вентилятормен келіп етіп, желдетіп кетіп, нағыз мұсылман екендерін көрсетіп жатты. Өзім ұлын тосып алдым біле. Ұлдарымда бұны апат келген компания керақып дейміз айтамыз. Бәріне де сол жігіттерге бала шағасын қызығын көрсін. Біздің қажылық сапарымызды Алла оңғарып, жақсы атқарып қайттық. Алла бәрімізге де барша болса мұсылман қауымына Алла қажылықтарын қабыл етсін. Қажылық ұлы сапар, сынағы мен сауабы қатар жүретін құлшылық. Адам жаны рахаттанып, жай табатын жер. Меккеге барып, 5-ші парызын өтеп келген бауырларымыздың айтуынша, қасиетті орында көз жасыңа ерік бермеу мүмкін емес. Қағбаны ең бірінші көріп айналғанда, оны Арафатқа барғанда, сонда әр жерде болады екен, ол өзінің еркінен тыс нәрсе екенді, оны әдейілеп ешкім жыламайды ғой. Жыладым, конечно. Ол қара тасқа қасиетті жерге мен аяғым тиіп, соның ішіндегі қыздардан мен бірінші рет барып тұрғанда мен өте қуаныштымын. Бақыттымын мен семьяма оралғаныма қуаныштымын. 5-ші парызын өтеуші бауырларымыздың қасиетті құлшылықтағы жағдайын жасау қажылық компаниясының басты міндеті. Өзіне жүктелген міндетті толық атқарып, көптің алғысына бөленген сондай компаниялардың бірі Қазақ Тревел. Аллаға сансыз шүкір. Біздер қазақстанымызға, елімізге, жұртымызға, президентімізге дұға қылдық. Әлхамдулла. Осы барып келгенімізге өте қуаныштымыз. Бізге қызмет істеген кісілердің Қазақ Тревелдің компаниясына ұжымына үлкен алғысымызды айтамыз. Меккеге бару Алланың қалауымен ғана орындалатын амал. Ихрамға оранып, барлық жамағат тең дәрежеде болатын қасиетті құлшылық. Сыйы да зор, жәннат. Пайғамбар алейхиссалам істеген бүкіл амалдарын шамамыз келгенше орындадық. Аллаһу субхана ва тааля бүкіл әлемдегі барған момын мұсылмандардың қажылығын біздің қажылығымызды Алла тағала қабыл қылсын. Қажылық парызын орындаған бауырларымыздың Алла құлшылықтарын қабыл етсін. Биыл Қазақстан бойынша 2,5 мың адам қажылық сапарына аттанған болатын. Міне, солардың бірлегі де елге оралды. Қажылыққа барып, 5-ші парыздарын аман есен өткеріп келген бауырларымыздың алдында тағы бір міндет бар. Ол осы биігін сақтап қалу. Санат Ілияс, Думан Дәулетбағұлы, Асыл Арна.